тоқтаңыз. Мына видеоны барынша таратайық. Алаяқтықтың су жаңа түрі. Көп адамдар түсіп жатыр екен, сол себепті бәрін ескертейік, жіберейік. Каспий арқылы, Каспийға счет келеді, квитанция. Налог на транспорт, налог на жилье, коммунальные услуги или штраф деп астында кәдімгідей управление госдоходами город Алматы деп мысалға солай келеді, бірақ бұның бәрін жіберіп отқан шын мәнінде налоговый емес. Естеріңізде ма, кезінде соғыс басталғанда Украина, Ресей бізге ағылып келді қашқындар. Солар енді иін алып бізде Қазақстаннан өздеріне Каспий ашып алған. Жай ғана Каспий емес, бизнес Каспий. Бизнес Каспийде білсеңіздер, счет жіберуге болады. Кез келген Каспий номерге жаңа бір товарды төлеу үшін счет выставлять етуге болады. Бұлар соны